жасыл желекті зиянкестерден қорғауда қырғауылдардың үлкен үлесі бар. Менің атым Сейдолла Абилдин, мен құс өсірушімін. Бала кезден негізі өз маман сол малдаргерліктен армандаған, сонымен істедім, 25 жыл стажым бар. Енді мамандығым ветвраж, 77 жылы түсіп, 80 бітірдім. Малдаргерлік мамандығы бойынша, сосын совхозда істедім, көп жылдардан 25 жыл совхозда істеп. Осы Астана Орманға мен 2009-да кірдім. Содан 2012-ден бастап осы құс баптаушы болып жұмыс істеп келе жатырмын. Мен қырғауылдардың пайдасы өте көп, мына біздің орман жасанды, сол жасанды орман болғандықтан орман арасында жүретін құрт-құмырсқаларға қарсы күреседі. Жасанды орман болғаннан құстардың түрін көбейтеміз, мысалы фазандан басқа да әртүрлі құстардың несін. Сол себептен осы орманға пайдасы көп. 2010 жылдан бастап біз басын көбейткелі, алғашқыда 60 бас болған бізде. Сосын осылай ақырын-ақырын санын көбейтіп, қазір бізде 1800-ге дейін жас балапандар бар, 210 аналық бар. Сол аналықты көктемде жұмыртқалатып, соны инкубатор арқылы біз балапанын шығарамыз. Сол биылғы, қазір сентябрь айында біз 400 басты ұшырсақ, қалған 1400 біздің қолымызда болады. Қыстан аман есен алып шығып, келесі көктемде ұшыруға дайындаймыз. Бізде қыста өлім жұтынан аман, сол 35 градусы суықтықты көтеріп, аман есен шығады. Өте төзімді құс. Қора, вольер бәрі жан жағы жабылған, төбесі жартылай ашық, жарты жабық. Қыста асырап шығуға болады. Кеше жылдан бері істеп келе жатырмыз, өлім жұтынан аман, төзімді құстар. Пана ғой бәрі ішінде, панесі вольер болғаннан кейін жан жағы жабылған, төбе жартылай жабылған. Қазір біз балапан кезінде, жас шыққан кезде 3 күн жұмыртқа береміз, одан кейін ірімшік. Сосын өзінің жас балапандарға арналған жарма комбикорм бар, сонымен тамақтандырамыз. Сосын бір айдан кейін уже бұларға жаңағы морков, капуста, свекла беріп, ненің балықтың үгіндісі, рыбы жир бар қосындыларын қосып тамақтандырамыз. 3 айдан кейін уже кәдуілгі бидайға кетсе 4 ай болған кезде. Оған дейін өзінің қоспа арнайы жармасы бар, сол жармамен тамақтандырамыз. Таңертең келгенде біз вольердің бәрін есіктерін ашамыз дағы обход жасап қарап шығамыз. Өлім жұтым бар ма, басқа да не бар ма деп бәрі жақсы, күнделікті нәрсе, сосын барып тамағына кірісеміз. Бірінен бірі төбелескен болып, кіше жараланғандай жағдай болса, бізде әртүрлі аязды тірей бар, чемерей бар, солармен обработкасын жасап, бәрін арман қарай асқындырмай, күнделікті қарап отырамыз. Ондай көп болмайды енді, болады, әредік қана, тақа көп болмайды. Осы сентябрь айында ұшырамыз, сосын көктемде. Көктем айында. Биылғы мысалы балапандардың алғашқы партиясын осы сентябрьдің 10-нан былай қарай ұшырамыз енді. А қалғаны қыстан аман есен алып шығамыз, сосын келесі көктемде 2018-дің. Енді олар бірден бейімделеді деп айта алмаймын, алғашқы шыққан бетте өздері енді бізге қолдағы тұрғандай болмайды. Далаға барғаннан кейін жаңағы өз күнін өзі көріп, арман қарай жаңағы шыбын шіркей, құрт құмырсқа орман арасында көп қой. Солармен өздері күні көріп арман қарай кетеді. Енді орманға шығарғаннан кейін бізде көп түрлі ағаштардың жемістері бар, жаңа қарақат бар, чимурица бар, жаңа солармен қоректеніп өзі тамақтарын өздері тауып арман қарай күнін көріп өздері кете алады. Жабай ағаштар көп қой, соның яблин, алманың несі бар, соның бәрін жеп өз тамақтарын табады. Ақмола облысы Көкшетаудан алдық, алдында 60 бас. Сол 60 бастан ақырын-ақырын осы күнге дейін жаңағы 2000 басқа дейін аналығы бар, жас балапаны бар, өсіріп келе жатырмыз жылда. Біздікі қазір осында румынский, охотничный екі түр бар. Енді болашақта жаңағы семеринскийді өсіреміз деген ойымыз бар. Орман жануарлармен көрікті. Жасыл белдеуді түрлі құстарға толықтыру үшін мен аянбай еңбек етемін.